Ең негізгі қателігіміз бұл шетелдік эксперттерді, халықаралық қаржылық ұйымдарды көп тыңдап қойғанымыз. Соның салдарынан біз өзіміздің экономикамыздың негізгі драйвері болып отырған ауыл шаруашылық саласынан айырылып қалдық. Көп деген керемет колхоздар мен совхоздарды тарқатып алдық. Мақсат халық, экономист, халықаралық бизнес университетінің аға оқытушысы, Progent экономикалық зерттеу орталығының негізін қалаушы, GSB, UIB бизнесті талдау орталығының сарапшысы, UIB бизнес мектебінің директоры, экономикалық тақырыптарға арналған 30-дан астам ғылыми мақаласы жарық көрген. Адамзат қателігі. Қаржы жүйесіне байланысты жіберілген қателікке айтатын болсам, ойымды, бұл өткен ғасырдың орта шенінен басталған әлемдік қаржылық жүйеге байланысты. Бұл алтын стандартын алып тастаумен ұштастыруға болады. Өткен ғасырда біз білеміз, екі үлкен дүниежүзілік соғыстар өтті, және екінші дүниежүзілік соғыстан кейін бүкіл мемлекеттер, көп мемлекеттер, әсіресе осы Евразиялық құрлықтағы мемлекеттердің көпшілігі қатты зардап шекті соғыстан. Сосын осы жағдайды реттеуге байланысты ақыш бір жақсы ұсыныспен шықты. Сол уақытта бұл өздерінің долларларын доллармен теңестіру мәселесін. Яғни үлкен Бреттон Вудс конференциясы өтті. Тарихта үлкен ол ат бар. Қаржылық жүйеде бұл Бреттон Вудс конференциясының орны ерекше. Сол жерде долларды алтынмен теңестіру мәселесі алға тартылды. Алтынның бір унциясы 35 долларға тең болсын. Осылай теңестірейік. Және соған барлықтарыңыз келісім беріңіздер. Біз сіздерге сол кезде қаржылай тұрғыда көмек береміз. Қаншама Европа мемлекеттері осыдан зардап шекті. Сондықтан да осыны егер теңестіріп берсеңіздер, ең дүние жүзінде алтын қор бойынша біз бірінші орындамыз. Бізге тең келетін мемлекет жоқ. Сондықтан да осыны долларымызды теңестірейік, ал біз сіздерге тиісінше осы капиталды жеткізіп береміз. Ол сөзінде тұрды да, бүкіл жаңағы Америка мемлекеттері, федералды резервтер жүйесі өте көп көлемде долларды басып шығарып, Европаға кемемен кәдімгідей қап-қап долларлар жеткізді. Осы кезден басталды енді. Шын мәнінде қаржылық жүйедегі үлкен бір қателік деп мен өзім ұйғарамын. Себебі долларға деген тәуелділік, долларға деген бағыныштылық осыдан кеп шықты. Сосын Европа мемлекеттері біраз ондаған жыл өткеннен кейін түсіне бастады долларға тәуелді болып бара жатқандықтарын. Өз бетінше қандай да бір саясат жасайын десе, Америка кеп араласады. Былай жасаңдар. Сосын Европа айтады, сен кімсің? Сен ары жақта құрлықтағы адамсың, мемлекетсің. Бізге не үшін былай келіп тұрсың? Қандай жөнің бар бізге араласатын? Деп уәжін айтқан кезде Америка айтады, мен сендерге қарыз бердім. Қарызды қайтарыңдар онда деп қолдарын бұрай бастады. Сондықтан да егер қарсақ, өткен ғасырдың 60-шы жылдарынан бастап Европа мемлекеттері осы доллардан айырылудың дедоларизация саясатын бастаған болатын. Сонда өздерінде SDR, EQ деген расчетный электронный счеттары болды, соларды шығара бастады. Бірақ ең қызығы осы доллар енді бүкіл әлемге тарап кетті. Бүкіл әлемде оның сұранысы бар, және бүкіл әлем соны пайдалана бастады. Бірақ келісім мынандай болатын. Америка осы долларларды бәріне жеткізіп береді, бірақ та кез келген мемлекет сол долларларды қайтарып берсе, Америка сол долларларын оны алтын беремін деп уәде еткен болады. Бірақ та кейін осы 70-ші жылдар тақаған кезде Франция мемлекетінің билігі жақсылап тұрып сол долларларын бәрін жинақтайды да Америкаға айтады, мінекей долларларын ал, маған түкке де керек жоқ, орнына алтын бер дейді. Сол кезде Америка мойындайды, мен бұны бере алмаймын, өйткені мен өте көп көлемде доллар шығарып тастадым, оны қайтара алмаймын, ондай қайтарып бере алатындай менде алтын жоқ. Содан кейін бұл үлкен бір резонанс туғызады да Ямайка конференциясына ұласады. Ямайка конференциясында долларды алтынмен теңестіру мәселесіне келгенде жаңағы алтын стандарты ұғымын алып тастау мәселесін ұсынады. Және де бүкіл сол кезде келген делегаттардың барлығы қолдап осы процеске көнетті. Содан бері қарай егер қарасақ, доллар қазір бүкіл әлемді жайлаған. Сол долларға байланысты әр мемлекет өзінің ақша несие саясатын жүргізіп отырады. Осы жерде мен ойлаймын, үлкен бір қателіктің бірі сол
алтын стандарт ұғымынан айырылып қалғанымыз. Қазіргі таңда соның салдарынан доллар бүкіл әлемге жайылып, және де сол долларсыз күн көре алмайтындай жағдайда болды. Қазірдің өзінде егер біз қарайтын болсақ, біз қандай да бір тауарлар сатып аламыз, мысалы, экспорттан, экспортымыз бар, импортымыз бар. Сол жердің өзінде біздің долларға деген тәуелдігіміз келіп шығады. Неге? Өйткені біз көп тауарды өзімізде өндіре алмаймыз. Және сол технологияны та, біз ұстап жүрген айфондар, біз ұстап жүрген көптеген тауарлардың бәрін біз долларға сатып аламыз. Ал енді ол долларларды қайдан аламыз? Ол долларлардың бәрін біз экспорт жасап, өзіміздің шикізатымызды, өзіміздің металдарымызды шығарып, сол долларларды кіргіземіз. Егер де біздің шығарып отырған өніміміз аз болып қалса, онда долларға деген тапшылық орнайды. Нәтижесінде доллар қымбаттап кетіп жатады. Нәтижесінде девальвациялар орын алады. Қаншама жаңағы соның салдарынан азаматтарымыздың қазірге дейін бай қарасақ, орташа жалақысының нақты өсімін біз көре алмай отырмыз. Неге? Өйткені ақшаның құнсыздануы өте жоғары. Біз мысалға мемлекетте көп біз шенділер есеп берген кезде айтып отырады, орташа жалақы міне жыл сайын өсіп отыр, әлеуметтік жағдай жақсарып отыр деген статистикаларды көп келтіреді. Бірақ та егер долларға шағып қарасақ, ол ақшаның дымда өспегенін байқауға болады. Әсіресе 2015 жылда еркін айналымға көшкенде біздің азаматтарымыз екі есе табыстар ортайып қалды. Ал табысы орташа азаматтар кедейшіл деңгейіне түсіп қалды деп айтуға негіз бар. Мінекей осы процестердің бәрін байқатқан кезде түбі ар жақтағы сол Бреттон Вудс конференциясы, Ямайка конференциясында жатқандығын айтып өткім келеді. Одан кейін тағы бір маңызды дүние сол уақыттарда Бреттон Вудс конференциясынан кейін осы әлемдегі қаржылық жүйені реттеуге байланысты халықаралық валюталық қор құрылды, дүниежүзілік банк құрылды. Олар осы әлемдегі қаржылық жүйені өз бетінше реттеулері қажет. Және олар осы процесте өздері, егер тарихтан қарасақ, план Маршалла дейді жаңағы, Маршалдың жоспары, Маргентал жоспар деген үлкен жоспарлар бар. Осы екінші дүниежүзілік соғыстан зардап шеккен мемлекеттерді сауықтыру бойынша жасаған халықаралық валюталық қорының бағдарламалары. Бірақ сол бағдарламалардан сәтті шыққан екі-ақ мемлекет бар. Ол Германия, ол Япония. Қалған мемлекеттердің бәрі тек қана одан зардап көрді. Ешқандай жаңағы сәттілік одан көрген жоқ. Сондықтан да бір процесті атап өткім келеді. Мысалға, ол Қазақстанды тәуелсіздігімізді алған кездің өзінде де еліміз. Осы халықаралық валюталық қор келді бізге де. Бізге де өзінің кеңестерін айтты. Және де бір қателікті атап өткім келеді. Осы халықаралық валюталық қорының арнап жүрген жоспарлары, мысалға, Монголия мемлекетіне барып көрсеткенінде, мінекей осындай жоспар, осылай дамуларыңыз қажет, мынау жоспарларыңызда ақша несие саясаттарыңызды былай жүргізіңіздер, бюджет салық саясаттарыңызды былай жүргізіңіздер, бағаларыңызды жіберіңіздер деген сияқты өздерінің кеңестерін айтқан кезде бір слайдтарында Эквадор деген сөз жүр екен. Сонда ол нені көрсетеді? Бір шаблон бар, сол бір шаблонды барып кез келген мемлекетке кіргізе берген. Яғни әр мемлекеттің өзінің ішкі ерекшеліктері болмай ма? Әр мемлекеттің өзінің ішкі даму ерекшеліктері, ұлттық ерекшеліктері болмай ма? Оның бәрі ол факторлар ескерілмеген, тек бір шаблонды бар барлық мемлекеттерге кіргізе берген. Бұл енді бір үлкен қателік деп ойлаймын. Соны тыңдаудың арқасында бізде Қазақстанда алғашқы тәуелсіздік алған жылдарда қатты зардап шекті деп айтамын. Осы жазда ғана марқұм болған Сағадиев Кенжеғали Әбенұлы, сол кісінің осы халықаралық ұйымдарды көп зерттеп жүргендігін айтқан соңғы баяндамаларында. Сол кезде бір қателікті ол кісі айтып қалды. Біз тәуелсіздік алған кездерде нарықтық экономиканың не екенін оған дайын болмадық. Үнемі оқыған экономикамыздың бәрі жоспарлы экономикамен байланысты болды. Нарықтық экономика бізге төбеден түскендей болды, біз сол уақытта бәрін оқи бастадық. Сол кезде біз өзіміздің жоспарларымызды дайындадық деді. Бірақ та сол кезде халықаралық валюталық қор келіп өздерінің ақыл кеңестерін айта бастады. Бүкіл бағалардың бәрін жіберіңдер, бағаны ұстап тұруға болмайды. Бүкіл жаңағы мемлекеттің меншігіндегі заттардың бәрін жеке меншікке өткізіңдер. Колхоздарды тарқатыңдар, совхоздарды тарқатыңдар деген
осы кеңестерін біз тыңдамауымыз қажет еді. Өзіміздің құндылықтарымызды орындап, сол мүддеде тұруымыз қажет еді деп айтты. Демек, мен ойлайым, біздің экономика саласындағы бір үлкен қателіктердің бірі, сол халықаралық валюталық қорының сыртқы қаржылық институттардың ақыл кеңесіне көңіл бөлуіміз, ойлайым. Егер де біз сол кездің өзінде колхоздар мен совхоздардың өзін тарқатпай ұстап қалсақ, ауыл шаруашылық саласы жалпы ішкі өнімнің 33% құрап тұрған екен. Ол деген өте үлкен үлес. Қазіргі күнде ауыл шаруашылық саласы 4-5% шамасында ғана жүр. Мысалға. Демек, қаншалықты дәрежеде бұл саланы біз құлдыратып алғанымызды көруге болатын көрсетіште. Демек, осындай кеңестерді көп тыңдамауымыз қажет етті. Біздің мемлекетіміз көбіне көп ішкі өзіміздің эксперттердің, сарапшылардың ойына қатты құлағы аса бермейді. Және де ол бүгінге дейін жалғасып келе жатқан бір қателік деп ойлаймын. Өз басым. Қарап отырсақ, көбіне көп әйтеуір бір шетелден бір елдің бұрынғы премьер-министрі, бір елдің бір баяғыда бір дүниежүзілік банкты басқарып кеткен біреу, мысалға, келіп кеңес береді. Бізде қалай жүру керек деген. Алайда ол адам мүмкін сол саланың мықты эксперті шығар. Ол адамның сөзіне толығымен 100% құлақ аса беру керек деп ойламаймын. Қайта біз өзіміздің ішкі өндірістің ерекшеліктеріне байланысты, ұлттың ерекшеліктеріне байланысты экономикамызды дамытуымызға қажет деп ойлаймын. Бірақ олардың ақыл кеңесі мүлдем қажет емес деп те ойым бар. Бірақ та олардың ақыл кеңесі үшін өте көп бюджеттен, халықтың жинаған салықтарынан, қаражат есебінен оларға гонорар төлеу, немесе жаңағы ақы төлеу дұрыс емес деп ойлаймын. Біз білеміз, 2000-ші жылдарда бізге Майкл Портер деген үлкен экономика ғылымының алыбы, енді бәсеке қабілеттілік деген сала бойынша ең бір зерттеу жасаған Нобель сыйлығының иегері келген болатын. Сонда Қазақстанда 7 кластердің түрін дамытамыз деп кеңес берді. Сол кеңес үшін миллиондаған долларлар алды. Сонда сұрақ туындайды, қайда сол кластерлер қазір? Кім соны дамытты? Қандай бір кластер қалды екен бізде сол кісінің кеңес берген кластерлердің ішінде? Сонда не үшін төледік, не үшін шығындалдық деген сұрақ туындайды. Бұған дейін де көптеген форумдар өткізуге әуес едік. Форумдар өткізіп, неше түрлі Нобель сыйлығының иегерлерін, неше түрлі халықаралық дәрежедегі эксперттерді шақырып, солардың ақыл кеңесіне құлақ түретін едік. Ол қаншама шығын, мен ойымша. Қайта қазір ондай ешқандай да жиынның, ешқандай да ондай форумдардың қажет емес екендігін түсініп отырмыз. Оғанға кеткен шығындарды, оданша бюджет шығындарын үнемдеп, әлеуметтік саладағы өзекті мәселелерді шешуге жұмылдырған дұрыс деп ойлаймын. Демек, осы ұлтта, мемлекетімізде болып жатқан негізгі қателіктердің бірі осы деп ойлаймын. Ал енді тағы да бізге тәуелсіздік алған жылдары бері 350 миллиард доллар көлемінде инвестиция тартылған. Бұл енді әрине ауыз толтырып айталық. Өйткені біздің көршілеріміздің арасында бұндай көлемде инвестиция тартқан мемлекет жоқ. Сондықтан да бұл Қазақстанның әрине бір инвестициялық тартымдылығы күшті мемлекет ретінде көрсетеді. Бірақ егер ішіне үңіліп көрсек, ол инвестиция қай салаға тартылды? Шикізаттық салаға ма, жоқ әлде өңдеуші өнеркәсіп саласына ма? Осы жерде егер қарайтын болсақ, осы 350 миллиард доллардың 90% негізінен шикізаттық салаға, мұнай-газ саласына, тау-кен саласына тартылғанын көреміз. Ал тек қана аз ғана бөлігі бұл өңдеуші өнеркәсіп саласына тартылған. Нәтижесінде біз Қазақстанның бүгінгі экономикасының бет-бейнесін көріп отырмыз. Бүгінгі Қазақстанның экономикасының бет-бейнесі бұл мұнай, бұл шикізат саласы. Бізді әлем солай таниды. Мұнай бағасы әлемде түсіп кетсе, онда біздің бюджет кірістері де ортайып қалады, бюджетте дефицит артып кетеді. Валютамыз құнсызданып кетеді, теңгеміз әлсіреп жақтаяқтап қалады. Мұнай бағасы өсіп жатса, онда қайтадан қалыпты жақсы өмірге ораламыз да, бәрі қалыпты болып жүріп жатқандай болып көрінеді. Қазір әлем 4-ші өнеркәсіптік революцияға қадам басып отыр. Өткенде 3-ші өнеркәсіптік революция өткен ғасырда ол компьютерлік технологияларды, интернет, телефондық байланыстардың бізге өмірімізге жаңалық алқымен ұласса, қазір әлемде бұл роботтандыру, бұл
жанага үлкен биг дата менен жумуш, бул жасанды интеллект, бул жанага гендик үлкен осындай зерттеулер, жаңа цифрлык багыттагы дамуулар. Осынын баарлыгын биз казыр көрүп отурбуз. Яны осы багытта казыр әлем дамыйт. Әрине біз бұл бағыттағы мақсаттарымызды жоққа шығармауымыз керек. Әрине ол бағытта да белгілі дәрежеде халықтың сауаттылығы мен дамуын, біліктілігін арттыру бойынша жұмыстарымыз жасалуы қажет. Бірақ та біздің индустрияландыру бағдарламаларымыз мемлекеттің құрып отырған. Менің ойымша бірінші кезекте біз не істей аламыз деген сұрақтан келіп шығу керек. Ал енді біз не істей аламыз деген сұраққа үңілетін болсақ, ең бірінші көзге түсетін сала ол ауыл шаруашылығы. Өйткені біздің үлкен жеріміз бар. Егер де тиімді пайдалансақ, ол бізге өте қыруар игілік бере алады. Бүкіл халықты аш қалдырмауға, кедейшілік деңгейінен айырып тастауға мүмкіндігі бар. Әрбір азамат өзінің кішкентай шаруашылығы болса, болды емес па? Осындай мәселені дұрыс жолға қою осы қазір күн тәртібінде тұр деп есептеймін. Ауыл шаруашылық саласын дамыту. Бұл ең бір үйткені біздің төл шаруашылығымыз қанымызда бар. Мүмкін қазір біз қалаланып кішкене ұмытып кеткен шығармыз көп дүниені, бірақ бұны қайтып жандандыруға болады. Мен осы салада көрем. Ауыл шаруашылығымен байланысты бұл азық-түлік өндірісі. Азық-түлік өндірісі бізде қазір бәсеке қабілетті белгілі салада бар. Және де біздің экоөнімдерге қазір миллиардтаған халқы бар Қытайдың өзінен үлкен сұраныс бар. Алысқа барудың қажеті жоқ. Сол халыққа арналған өнімді экспорттап дұрыс шығарып отырсақ та, біз өзіміздің жаңағы бюджетіміздің тапшылығын жауып алатындай табыс табуға болады. Одан кейін жеңіл өнеркәсіп. Бізге ауыр өнеркәсіп, машина жасау саласына қатты баса қатырудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Жеңіл өнеркәсіп осы ауыл шаруашылығымен үлеседі. Бірақ та бізде мынандай мәселелер әлі де дұрыс ұйымдастырылмаған процесс көп. Әлде де бюрократиялық кедергілер бар. Әлде де болса мысалға бір азамат тері өңдегісі келеді, содан бір былғары өнімдерін жасағысы келеді. Баратын болса, жаңағы ауыл шаруашылығы министріне барса, бұл бізге қатысы жоқ. Бұл индустрия министрлігіне барыңыз. Индустрия министрлігіне барса, ол сіз жаңағы жүнді алу керексіз, жаңағы ол мал шаруашылығымен байланысты, сол үшін сіз ауыл шаруашылығына барыңыз деген, яғни бір-біріне сілтеу, сондай процестер өте көп. Бұндай мәселелердің бәрін жеңілдетпей, біз өзіміздің ауыл шаруашылығымызды тағы да дамыта алмаймыз деп ойлаймын. Тағы бір үлкен салалардың бір ретінде, бұл көп ақылды талап етпейді, көп біліктілікті талап етпейді. Бір ғана Сингапурдың өзінің үлгісін, моделін қарауға болады. Сингапур ол керемет порттарды жасай алды. Бүкіл тауарлардың транзитті көпіріне айналды. Қытайдың тауарларын ары қарай жеткізу, әлемнен келіп, Еуропадан келіп жатқан тауарларды былай қарай жеткізу бойынша. Яғни сондай керемет логистикалық хаб түзе алды деп айтуға негіз бар. Біз ондай теңізге шығатын жолымыз жоқ, бірақ та бізде жібек жолы идеясын жандандыру. Мынау қазіргі уақытта батыс Қытай, батыс Еуропа дәлізінің төңірегінде де үлкен табыстарға қол жеткізе аламыз. Бірақ та осы жерде менің ойымша мүмкіндігінше барлығын таза жұмыс жасау. Осы жерден өтіп жатқан тауарлар мен ақша айналымын барынша таза, ашық, мөлдір болуына мемлекет жауапкершілікті алу қажет деп ойлаймын. Өйткені бір ғана Харгостың төңірегінде өте көп көлеңкелі экономикалар орын алып жатады. Қытайдың берген мәліметтері бір бөлек, біздегі бір мәліметтер бір бөлек. Осыдан бір екі жыл бұрын ғана қаржы министрлігінің берген мәліметінде 7 миллиард долларда айырмашылық шыққан. Ол 7 миллиард доллар деген ол аз қаражат емес. Қытай мүлдем басқа өнімдерді келтіреді, басқа ассортимент тауарларды. Бізде ана жерде ассортименттерін өзгертеді, таныларын өзгертеді. Нәтижесінде мүлдем басқа тауарларды сатып алып жатқандай көрсе. Сондықтан да осындай процестердің жолын тыю керек біз деп ойлаймын. Егер де бұндай жағдайлар бізде орын ала беретін болса, онда біздің мемлекетке де сенім болмайды халықаралық қауымдастықта. Еуропаның тауарлары Қытайға өту жағынан болсын, Қытайдың тауары Еуропаға жету жағынан болсын, онда біз сенімімізді жоғалтамыз, осы мүмкіндікті жоғалтуымыз мүмкін. Сондықтан да осы жердегі тазалық бірінші кезекте, сосын жаңағы тарифтердің өзін қатты көтерудің де қажеті жоқ. Егер де мүмкіндігінше минималды тарифтер қойып,
тиімді жүрдеге асырсақ, біз осы үлкен жолдың бәсеке қабілеттілігін арттырамыз. Және осы жерде бүкіл Европада қызығады, Азия елдерде қызығады, осы жерде үлкен көпірді пайдалану арқылы мемлекетімізге қыруар пайданы түсіре аламыз деп ойлаймын. Көптеген мемлекеттерді қарайықшы, Норвегия болсын, Швейцария болсын, жаңағы әсіресе сол батыс Европа мемлекеттерінде өте көп, олар өздерін толық әлеуметтік мемлекетпіз деп жариялайды. Елдеріне, халқына мүмкіндігінше қолайлы жағдайдың бәрін жасаған. Дамимын десе де, тұлғалық дамимын десе де, өзін жаңағы денсаулық жағдайын жақсартамын десе де, фитнесқа барамын десе де, үйренемін десе де, мүмкіндігінше барлық жағдай жасалады. Біз де сондай мемлекет болуымыз керек. Енді осы тұрғыдан келген кезде мемлекет тырысады әлеуметтік сипатты алуға, және соңғы жылдарда бюджет шығындарының 50%-нан астамы әлеуметтік салаға қарай жұмылдыра бастады. Бұл да бір енді көрсеткіш. Бірақ кейде артық қыламыз деп кемшілік жасап жататын жағдайымыз да болады. Ол мәселен мен неден көремін? Ақша несие саясатын ұйымдастыруға байланысты. Бізде бір ғана тұрғын үй бағдарламасы бойынша, осы тұрғын үйді алу, ипотекаға алу бағдарламасы бойынша өте көп бағдарламалар бар. 7 оператор жұмыс жасайды. Және де мен таңғалатын ұлттық банк жауапты халықты тұрғын үймен қамтамасыз етуге. Оған үкімет, әкімдік жауапты болу керек қой. Ұлттық банк негізінен қаржы операцияларын реттеуге ғана жауапты. Ал жерде ұлттық банк бір емес екі бағдарламасы бар. 720-25 және баспана хит деген. Не істеп жүр деймін да тұрғын үй нарығында. Және де осындай бағдарламаларымыз. Және де мемлекеттің Алматы жастары сияқты жастарға арналған бағдарламалар. Пайыздары төмен қылып, енді халыққа жақын болып береміз дейміз ғой. А бірақ та осы жаздың өзінде егер қарасақ, біз мынандай тенденцияға көзіміз жетті. Бағдарламамен 13 миллион теңгеге дейін жастарға үй алуға мүмкіндік берілді. 13 миллион теңгеге жазда 2 бөлмелі пәтер алуға болатын еді Алматы қаласының өзінде. Бірақ та 1-2 айдың ішінде ғана 13 миллион теңгеге бір бөлмелі әрең табатын болдық. Неге? Өйткені бізде осындай бағдарламалар кей уақытта азаматтарға кері әсерін тигізіп кетіп жатады. Тұрғын үйдің бағасының өсіп кетуіне, қол жетімділіктің төмен болып қалуына септігін тигізіп жатады. Қарапайым халық сол күйі сол үйлерге жете алмай қолдарын үзіп қалды. Өйткені бағалар өсіп кетті. Қазір қарасақ тым қатты өсіп жатыр. Тағы зейнетақы қорынан ақша кеп құйылады деп еді, одан ары өсіріп жатыр үйдің бағаларын. Сондықтан да бұл жерде мынандай қарапайым ғана орын алды. Жаңағы 13 миллион теңгені бөліп атқанын көрді, екінші нарыққа берілетінін көрді. Үйін сатамын деп тұрған адамдар көрді, мынау азаматтар кәрі келеді маған. 14 миллион теңге мінекей бітті. А ол үй 9 миллион, 8 миллионға сатып алуға болатын үйлер еді. Мінекей осындай процестерді көрдік. Демек мемлекет кей уақыттарда арнайы бағдарлама жасап осындай зиян келтіріп қояды. Мемлекет бұндай былай жасамау керек. Арнайы бағдарламалар керек, бірақ шын мәнінде әлеуметтік жағдайы нашар азаматтарға, шын мәнінде жетім адамдарға, шын мәнінде мүгедек адамдарға, оларға арнайы бағдарлама болсын. Ал мынандай арнайы бағдарламаларды жасаған кезде оған іліне алатын адамдардың саны аз біріншіден. Нәтижеде бағалар өсіп кетті, сосын азаматтардың көпшілік бөлігі одан құр қалды деген сөз. Сондықтан да мен ойлаймын, бұл процеске системно дейді ғой, жүйелі түрде келу керек. Бізде ұлттық банктің инфляциялық таргеттеу деген таптамаша бағдарламасы бар, жүзеге асып келе жатқан. Осы жылдан бастап енді 4%-ның деңгейінде инфляция болу керек еді елімізде. Базалық пайыздық мөлшерлеме 5%-ға дейін түсу керек еді. Бірақ соңғы уақыттарда жасап жатқан жаңағы бағдарламасы бәрі еш кетіп отыр. Әрине бір жағынан пандемия әсер етіп отыр, әлемдік жағдай деген сияқты. Бірақ егер де базалық пайыздық мөлшерлеме жаңағыдай осы ұлттық банктің миссиясы орындалып инфляция 4%, 3%-ға дейін түссе, артынан базалық пайыздық мөлшерлеме ұлттық банктің 5%-ға дейін түсетін болса, онда бүкіл банктердің барлығында 7%-дық ипотека болушы еді. 6%-дық ипотека болушы еді. Онда бүкіл халық оп-оңай арзан ақшаға, арзан үйге қол жеткізе алатын еді. Ал біз керісінше келеміз де ар жақтан. Бәрін нарықта құртып қоямыз да. Сондықтан да мен ойлаймын,
мемлекет осыған ден қойса, бір ғана ұлттық банк инфляцияға жауапты болмау керек. Азық-түліктің бағасының өсіп жатқанына қоғамда, бір ғана ұлттық банк оны шеше алмайды. Бұған үкіметте араласу керек. Үкіметте қалай араласуға жет? Бізде елімізде ақшаның құнын арттыруға үлес қосу керек. Егер де бізде ақша құны жоғарылайтын болса, ақша құны артатын болса, жаңағы инфляция елімізде 3% деңгейінде болатын болса, онда жаңағы базалық пайыздық мөлшерлеме түседі. Базалық пайыздық мөлшерлеме не деп сұрауы мүмкін халық? Базалық пайыздық мөлшерлеме дегеніміз ол бірінші деңгейлі ұлттық банктың екінші деңгейлі банктерге беретін ақшасы деп айтайықшы, қарапайым түсінікті болу үшін. Ал енді екінші деңгейлі банктер 5%-бен несие алатын болса, әрине олар 6%-бен 7%-бен ипотека кейін бере алады халыққа. Ал қазіргі кезде базалық пайыздық мөлшерлеме 9%. Олар 9%-бен алса, 10%-бен. Онда нарыққа қояды 12%-дық инфляция жаңағы ипотекалық бағдарламаға 14-16%-дық өздеріне табыс табу мақсатында. Сондықтан да кейбір банктер айтады, біз ипотекалық несие бермейміз мүлдем. Өйткені анау ғарыштық цифрлар, оны қалай біз қандай жаңағы логикалық түрде ұсынамыз халыққа, ондай ипотекалық бағдарлама ешкім келмейді ғой деген мәселелерін айтады. Сондықтан да біз аз ғана топты ойламай, көп халықты ойлағанымыз дұрыс па деп ойлаймын. Егер де осы ақшаның құнын арттыруға мемлекет атсалысып үлес қосатын болса, ақша несие саясатында, онда бәрі өз ретімен ақырын келетін еді. Өйткені халық үшін баспана алуға тиімді, бизнес үшін кәсіпке, өзінің бизнесін дамытуға, жаңа қосымша капиталды тартуға ыңғайлы болады. Өйткені пайыздар түскеннен кейін бизнес та арзан ақшаны оп-оңай кредит қалады, және де соны кәсібін дамытуға жұмылдырады, бізде бизнесті шарықтайтын еді. Өткен жылғы есепке қарайтын болсақ, бизнесті қаржыландыру 17%-ға түсіп кеткен. Неге? Өйткені бизнесті қаржыландыруға бизнес алғысы келмейді ондай жоғары пайыздағы несиелерді. Нәтижесінде ол ешқандай қолайсыз азаматтар үшін. Сондықтан егер де пайыздар түсетін болса, онда бизнес та дамитын еді. Және де іскерлік белсенділік дамып, одан экономикамызды қарыштап алдыға қарай жүретін еді. Зейнетақы қорындағы қаражатты негізінде басқарушылыққа жеке тұлғалардың беріп жатқаны дұрыс деп ойлаймын белгілі дәрежеде. Өйткені бұл әлемдік тәжірибе, және де азаматтар ол қаражатты егер тиімді басқара алса, онда ол тек қана өзінің жақсы нәтижесін береді. Бірақ та екінші мәселе бар. Егер де азаматтарымыз ол қаражатты алып жай ғана үйіне құрылыс жасауға, жаңағы құрылыс ремонт жұмыстарын жасауға жұмсаса, сол қаражатты ала салып жай ғана пайызы төмен несие алып тұр отбасы банкінен 5%-бен, соны жабуға арнаса мысалы, немесе сол қаражатты алып көптеген азаматтар жай ғана стоматология тісін жөндету үшін ғана жұмсаса, онда дұрыс емес деп ойлаймын. Азаматтар бұл қаражатты ерде шын мәнінде жоғары пайызбен несие алып қойған болса, соны жабу үшін пайдаланса, онда ол өзін өзі ақтайды. Егер де жаңағындай шын қатты ауырып тұр, өте қиын жағдайда ауруға тап болған, онда сол мақсатында ол қаражатты пайдаланса, ол өзін өзінің жемісін береді. Ал басқа мақсатта тек қана инвестициялық мақсатта жаңағы сенімгерлік басқаруға жеке компанияға берсе, ол компания оның қаражатын зейнетақы қорында ол жылына 5-6%-ға ғана өсіп отырса инвестициялық кірістілікпен. А бұл жеке компаниялар 20-30% кірістілік беретін болады. Сонда ол азаматтардың жеке қаражаты жаңағы зейнетақы қорында жатқаннан гөрі жаңағы жеке компаниялар арқылы көбірек табыс табатын болса, онда ол азаматтар үшін өте тиімді болатын еді деп ойлаймын. Тағы бір үлкен мәселе, менің ойымша осы жерде мемлекет екінші нарыққа тұрғын үй сатып алуға болады деген шешімі дұрыс емес деп ойлаймын. Қазіргі уақытта осының салдарынан екінші нарықта да үйлердің бағасы қымбаттап кетті. Бірақ та егер де ол жерде талап болатын болса, тек қана бірінші нарықтан ғана үй ала аласың десе, онда азаматтарымыз сол қаражаттарын алып жаңа тұрғын үй алуға жұмсайтын еді. Ол жаңа тұрғын үй дегеніміз құрылыс компаниялары жаңадан объект салып жатыр деген сөз. Ол жерге жұмыс күші тартылып жатыр деген сөз. Ол жерге қосымша азаматтар жаңағы жұмысқа орналасып, әйтеуір қаншама бір тұрғын үй салған кезде өте көп жұмысшылар қажет болады ғой. Солардың барлығы уақытша болса да сол жерде жұмыс өтілімін алып,
отбасына кірістілік алып кетейін, бір. Екіншіден, біз экономикамызды дамытуға үлес қосатын еді. Ал егерде екінші нарыққа ғана ақшаны құйып отыратын болса, ол экономикамызға дамуға ешқандай әсер бермейді. Жалгерлік үйлер деген бар, осыны қайтару керек деп ойлаймын өз басым. Мемлекет жалгерлік ұзақ мерзімде 15 жылға берсе 15 жылға, 15 жылдан кейін ол үй өзінікі болып қалатындай. Жаңағы несиеге емес, жалгерлік үйлерді қайтару мәселесі мен ойымша күн тәртібінде тұрған сияқты. Одан кейін үй алуға азаматтарымызға тиімді болады, егер де жаңағы ұлттық банк тұрғын үй нарығынан кету керек, толығымен жаңағы бағдарламаларды жабу керек, ешқандай қажеттілігі жоқ. Және де бүкіл мемлекеттік бағдарламаларды арнайы жаңағы тек қана қалдыру керек әлеуметтік осал топтарға ғана, жаңағы көп балалы аналар және де мүгедек жандары бар жетім балаларға ғана қалдыру керек арнайы бағдарлама мемлекеттің есебінен оларға үй алып беру мәселесін. Ал қалған арнайы бағдарламалардың бәрін алып тастау керек. Тек қана егер бағдарлама жасасақ, азаматтардың жалақысының деңгейіне қарап жасауға болады деп ойлаймын. Азаматтың жалақысы аз болса, оған төмен пайызбен несие беру жағын қарастыру. Жалақысы көп болса, онда әдеттегідей төлесін. Осындай жақтарын меніңше қазіргі уақытта дамытқан дұрыс деп ойлаймын. Ал одан кейін жаңағы біз ипотекалық үй алу мәселесіне қазір бұл әлемдік тренд. Бірақ әлемде сұрақ туындайды ғой, неге ол жақта 3-4 пайызбен ғана ипотекалық несиелер беріледі? Ал неге бізде ондай пайыздары 3 есе, 4 есе көп? Оның негізгі себебі біздің ақшамыздың құнының жоқтығында. Ал ақшамызға құн бітіру үшін бірінші кезекте ұлттық банктің қазір инфляциялық таргеттеу саясатын мақсатты түрде жүзеге асуына мүмкіндік беру керек. Инфляциялық таргеттеу дегеніміз бұл ұзақ мерзімде белгілі бір жылдар сайын дәл арнайы дәліздің шегінде инфляцияны ауыздықтап түсіру процесі. Егер де бізде жылда инфляция деңгейі айталық 3%, 4% деңгейіне жетсек, онда мен ойлаймын, біздің мемлекетіміздің ұлттық банктің жасаған бір үлкен жеңісті, жемісті жұмысы болатын еді деп ойлаймын. Өйткені сондай кезде ғана бізде азық-түлік қымбаттамайтын болады. Азаматтарымыздың өсіп отырған мұғалімдердің 25% жалақысы, дәрігерлердің 30% жалақысы, зейнетақылары өсіп отырған, шәкіртақылары өзінің құнын сақтайтын болады. Яғни ақшамыздың қолымызға алып отырған құны болатын болады. Өйткені жыл сайын қатты құнсыздану жоқ. Ал егер нарығымызда сондай жағдай қалыптасса, онда ұлттық банк жаңағы мен айтқан базалық пайыздық мөлшерлемені 4% деңгейінің үстінде түсіретін еді. Сол кезде жаңағы ипотекалық несиелерде бізде 6%-мен несие алу, 5%-мен несие алу бәріне бірдей ортақ болатын еді. Кез келген банк ондай несиені бере алатын болады. Сонда мен ойлаймын, азаматтар үшін ол әлдеқайда тиімді болатын еді. Азаматтарымыз өзі сол ақша жинауға үйрену керек деп ойлаймын. Өйткені бізде ақшаны жаратып жереміз. Азаматтарымыз тәп-тәуір кейде ақша табады, бірақ та шығындарын есепке алмайды. Егер де сол шығындардың бәрін бір-екі ай жазсақ, қайда жібердік? Сонда ішінен көп керек емес шығындардың бәрін айқындап шығуға болады. Көп керек емес жерге жұмсап кеткен шығындар. Егер де осыны әдетке айналдыратын болса, мен ойлаймын, азаматтарымыз онда бір жылда емес, 10 жылда жаңағы керек емес шығындардың өзі бір үйді алуға жететіндей шығын болып қалады. Және де әрине бұл жерде өте үлкен маңызды мәселе бар, мемлекетіміздің алдында тұрған азаматтарымыздың жалақысын өсіру мәселесі. Қазір соңғы рейтингтерді егер қарасақ, біз антирейтингті жаңартып тұрмыз. Жаңағы ең төменгі жалақы бойынша әлемде кері санаған кезде, төменнен жоғары санаған кезде 3-ші орында тұрмыз. Ең төмен Өзбекстанда екен, одан кейін Нигерияда, одан кейін Қазақстанда тұрмыз. Бізде өңірлерде әртүрлі жалақылар. Бір жерде жалақылар көп, бір жерлерде өте аз. Бұндай өңірлік саясатта, аймақтық саясатта айырмашылықтың болуы тағы дұрыс емес. Сондықтан да мемлекетте қазір осы стратегиялар қабылданып жатыр ғой, жаңа 2025 жылға дейінгі индустриялық бағдарлама деген сияқты. Осы жерде өте маңызды мән берілетін дүние өңірлердің экономикасын, аймақтағы халықтың әлеуметтік экономикалық жағдайына өте көп көңіл бөлінуі қажет деп ойлаймын. Сосын мемлекетіміз қазір қолға алынып отыр, мінекей енді осы жылдан бастап мұғалімдердің жалақысы 25%-ға өседі және 3 жылға ол сақталады. Яғни 3 жыл бойын ол 75%-ға өсетін болып көрінеді, бірақ олай емес. Осы жыл 25%-ға өссе, келесі жыл өскен 25%-дағы айлық тағы 25%-ға өседі. Сосын тағы да сол. Сонда ол кішкене 85%-ға дейін өсті деп айтуға болады шамамен. Ал дәрігерлердің 30% әр жыл сайынғы өсіп отырған жалақысы 3 жылдан кейін ол екі еселенеді.
мүмкін осындай саясат қалуы керек деп ойлаймын. Және де бұл егерде дәрігерлер мен мұғалімдеріміздің жалақысы өсетін болса, мемлекет қызметкерлерінің жалақысы өсетін болса, жеке секторда жамал жоқ жалақын көтереді. Өйткені олар өздеріне бәсеке қабілетті маманды ұстап отырғысы келеді. Мінекей сол кезде халқымыздың әлеуметтік жағдайы жақсарады. Бірақ та жаңа ақша құны да сақталу керек. Ақшамыз егер құнсызданып, егерде азық-түлік құнсыздана беретін болса, бұл өсіргеннің түкке де пайдасы жоқ болады. Ал ақшаның құны болу үшін жаңағы инфляциялық таргеттеу саясаты бір, оған үкімет қатты көмекке келу керек индустрияландыру бағдарламасымен. Бізде индустрияландыру бағдарламасы 3 мәрте қабылданды. 2 мәртеде өзі сәтсіз жемісін берді. Ең бірінші индустрияландыру бағдарламасы 2003-2015 жылдарға арналған. Бұл бағдарламаның өзіне егер үңілсек, тәп-тәуір жап-жақсы бағдарлама. Жақсы негізгі критерийлер қойылған, Қазақстан экономикасын шикізаттық бағытылықтан арылтып, жаңағы инновациялық сервистік экономикасы әр тараптанған мемлекетті құру. А бірақ шын мәнінде қарайтын болсақ, ол жердегі негізгі қойылған міндеттер жүзеге аспай келеді. 2009 жылы, менің есімде, Қайрат Келімбетов мырза осы стратегияны жасағандардың басында тұрған. Сол кісімен бір кездесуде сұрағам. Неге бізде бір индустрияландыру бағдарламасы бар? Екінші стратегияны қабылдаудың қандай қажеттілігі бар? 2010-2020 жылдарға арналған үдемелі индустриялық даму стратегиясы қабылданып жатқан болады. Сосын мен айттым, не үшін біз бір стратегиямызды бітіріп алайық та, сосын қабылдаймыз егер нәтиже көрсетпесе. Ал ол уже сәтсіз бағдарлама, уже нәтиже бермей жатыр. Неге? Себебі жауап мынандай болды. 2007-2009 жылдарда әлемдік қаржылық дағдарыс болды. Біз оны алдын ала тәуекелдерді ескермептік. Ол дағдарыс болады деген бағдарламада ешқандай тәуекел болмаған. Және де көп деген индустриялық бағдарламасының жұмсалып отырған қаражат енді сол шектеріліп, әлеуметтік жағдай шешуге кетті. Сондықтан да ол бағдарламамызды доғаруға мәжбүрміз және жаңадан бағдарлама қабылдап жатырмыз. 2020 жыл біз үдемелі жылдамдатып тұрып индустриялық елдердің қатарына қосылуымыз керекпіз деген мақсат қойылды. Жарайды дедік. Бірақ оған жауапты кейін Әсет Исекешев болды. Индустрия министрі алғашқы 5 жылдықты есеп берді. Бірақ сол есебінен кейін Әсет Исекешев жап-жақсы есеп берді. Бізде Мойнақ су ГЭС ашылды, бізде өзіміздің испандық пойыздар тұлпар деген шығып жатыр. Мінекей жақсы ауыз толтырып айтатын дүниелеріміз бар. Әлде де талай индустриялық жобаларымыз, бірақ ол екінші 5 жылдықта атқарылатын болады деп бітті. Содан кейін ол кісі әкім болып кетті. Кім оған жауапты? Нақты кімнен біз сұрау алуымыз керек біз сол бағдарламалардың жүзеге асуына? Бір адам бекітілу керек қой, бір адам жасаса, демек бір адам жауапкершілікке алу керек қой. Кімнен біз сұраймыз сол бағдарламалардың орындалмай қалғанын? Енді тағы да 2020-2025-ке арналған индустриялық бағдарламасы әзірленді. Бірақ та ол бағдарламалар тағы да сөз жүзінде қалып қала ма деген қауіп басым. Сондықтан да үкімет келді ме, жаңа үкімет тағайындалып отыр. Осы процеске қатты ден қойып, қарапайым заттар экономикасы деген бағдарлама өзім көңіліме қатты ұнайды. Өйткені ол жерде жаңағы нанотехнологиялар, ол жерде айтылып жатқан жаңағы супер роботтық технологиялар деген ұғым жоқ. Ол жерде қарапайым ғана бізге, өмірімізге, тіршілігімізге қажетті киім, азық-түлік және жаңағы импортты алмастыра алатын кейбір заттарды, қандай заттарды біз импортты алмастыра аламыз, соларды өндіру мәселесі алға қойылған. Мен ойлаймын, егер де осы төңіректегі көптеген завод фабрикалар, мемлекет осыған ақша құйып, сол жерде жаңа жұмыс орындарын ашып жұмылдыратын болса, онда біздің экономикамыз да кішкене тірілу болады, жандану болады, экономикамыз қуатты болады, тиісінше теңгеміз де қуатты болады, инфляция төмен болады. Жаңағы мемлекеттік бағдарламалардың бәрі сол кезде ипотекалық бағдарламаларда қолжетімді болады. Бизнесқа да жаңағы несие қолжетімді болады, арзан пайыздар. Сол кезде бизнес та қорықпай несие алатын болады. Ондай мүмкіндігі бар бизнес субъектісі тез дамиды. Тез келесі филиалын ашып жібереді. Келесі жаңағы жұмыс орындарын өңірлерде, аймақтарда қамтамасыз ететін болады. Бұл тұтастай экономиканың дамуына өзінің септігін тигізетін еді деп ойлаймын. Біздің банктеріміздің жұмысына мен өзім 4 минус деген баға беретін едім. Енді неге олай? Себебі біріншіден әлемдегі рейтингтік агенттіктер бар. Standard & Poor's, Fitch Ratings және Moody's деген. Осылар бүкіл әлемдегі қаржылық жүйені бағалайды. Сол бағалау жүйелеріне қарасақ та бізде Қазақстанның қаржы жүйесіне BBB+, BBB деген рейтингті береді. 3B.
қатарынан тұрады. Яғни ол төрттің деңгейі. Бұл жалпы жақсы деген мағынан білдіреді. Бірақ та банктердегі бір қиын мәселе бұл қайтарылмай қалған несиелер. Осы банктер үшін үлкен қиын жағдай болып тұр, шын айтқан кезде. Өйткені ол анау 2007-2007 жылдарда болған жағдай. Банктеріміз оң солды бәріне несиені тарқата берген, бүкіл халыққа бере берді. Ол жаңағы зейнеткер болсын, мейлі. Ол жаңағы төлей алатын болсын, төлей алмайтын болсын, бәріне тарқаттысады. Нәтижесінде банктер сол несиелерді кейін қайтарамай қалды. Сосын банктерді 2008 жылы, 2009 жылдар дағдарыста құтқаруға тура келді. Ұлттық қордан біз 10 миллиард доллар бөлдік та, банктерді сол кезде құтқардық. Мен ойлаймын, қателік жасадық. Сол кезде бір-екі банкті жауып тастау керек еді. Оларды біз қолдадық, содан кейін ақ банктерді үнемі қолдап келе жатырмыз. Соңғы бір-екі жылдықта ғана оларды мейлі банкрот болсаң банкрот бол деген сөзді айтып қарадық. Соңғы бір-екі жылдың өзінде мысалға 5-6 банк банкрот болып кетті, қарап отырсақ. Осы процесті біз көріп отырмыз. Бұл процесті біз 2008 жылдарақ жасай салу керек еді. Өйткені Американың өзінде осы қаржылдан дарсы басталған кезде ең ірі жүйе құраушы банкі Lehman Brothers олар банкротқа жібере салды ғой. Нарықтың заңдары. Сондай болып тұрғанда неге біз құтқарып қалдық ол банктерді? Сол кезде ақ құрту керек еді біразын деп ойлаймын. Сол кезде нарыққа бәсекеге қабілетті дұрыс банктер қалатын еді. Олар сапалы түрде халыққа қызмет жасайтын еді. Бір ғана қиындығы сол жаңа қайтарылмай қалған несиелер бірін-бірін жұтып қойып отырды. Мысалы, қайтарылмай қалған несиелер БТА банктің қарамағында болды. Кейін оны Казкомбанк алып еді. Казкомбанктың активтері нашарлап кетті де, ол банкте жағдай нашар болды. Кейін Халық банкқа Казкомбанкты қосып алып жатқан кезде, мен ол мәселеге кредиттерді алмаймын. Оны бөлек шығарыңыздар деген талап қойды. Дұрыс деді негізінде. Нәтижесінде қазір ол жеке өз алдына бөлек болып, коллекторлық компаниялар арқылы әлі күнге дейін сол қайтарылмай қалған азаматтарға қоңырау соғып, қашан қайтарасыз деген мәселемен жүр. Бірақ бір мәселе бар. Осы қайтарылмай қалған несиелердің алып кеткен адамдарында бір мойында жауапкершілік бар. Неге? Өйткені бір кезде несиелерді алып алды, кейін қайтармай қойды. Ал енді несиесіндер ал. Мен ешқандай ипотекалық үй алып жатқандай кепілдікке зат қойған жоқпын, ал төлемеймін, ал халықаралық дәрежеге шығуға, басқа елдерге баруға ешқандай жоспарымда жоқ, осы өңірде жүре беремін, маған ештеңе емес деген азаматтар да тұтастай біздегі несиелердің пайызының жоғары болуына септігін тигізіп отырғанын білмейді. Өйткені одан кейін банктердің өзі қарайды ол статистикаға, сонда әрбір үш берілген несиенің біреуісі міндетті түрде қайтпай қалады екен. Олар алдын ала уже біледі, үш адамның біреуісі қайтармай қалады. Сондықтан да мына адамның қайтарылмай қалған нақшасын мына азаматтардың үстіне пайыз ретінде қосып беруіміз керек. Неге бізде пайыздар жоғары деген сауалға? Біріншіден сол біздегі ақша құны жоғары, құнсыздану дәрежесі. Екіншіден бізде қарызы сауаттың жоқтылығы. Азаматтар қарыз алды екен, бірақ оның жауапкершілігін сезінбейді. Алдын алып алды, бұл деген мәселем жоқ мен. Бірақ та басқа банктердің барлығы өзінің қаржы саясатын жасаған кезде ана тәуекелді пайыздарды өсіріп басқа жаңағы нелерге беріп отыр азаматтарға. Сондықтан да бізде несиелердің жоғары болып тұрған себебі сол. Одан кейін тағы бір жалпы қателік деп мен өзім ойлаймын. Біз мынау еркін айналымға өттік қой. Теңгемізді еркін айналымға жібердік. Бірақ та сол 2014 жылы және 2015 жылы біз осы теңгемізді ұстап тұру үшін 2 жылда 35 миллиард доллар ұлттық қордан ақша ұрттық. Бұл қаражат енді сұмдық қаражат. Өйткені біз Экспоның өзіне 3 миллиард долларған ақша жұмсадық. Ол ақшаның барлығы былайша айтқан кезде осы нарыққа жұмсалды. Оны былай интервенция дейді, интервенциялық саясат. Интервенция деген ол өктемділік деп аударылады. Өктемділік ұлттық банктің қалай жасалатынын айтайын. Мысалға жаңағы еліміз көптеп шетелден тауар аламыз ғой, импорттық. Бізге долларлар керек. iPhone алғымыз келеді, басқа алғымыз келеді. Ал елімізге құйылып жатқан шетелдік долларлар азайып кетті. Нәтижесінде сол тапшылықтан доллардың бағасы өсіп жатыр. Ал сол жағдайды басу үшін ұлттық қордан ақша шығарады да ұлттық банк. Арзан
пайызбен жаңағы 190 қып ұстап тұру үшін 190 теңгеден сата беретін нарықта. Сонда сол сонша 2 жылдың ішінде 35 миллиард доллар жағылған. Сонда ішкі сұранысты қамтамасыз ету үшін бай айтқанда. И бір мәселе бар осы жерде. Ол ақшаның бәрі қайда кетіп жатыр деген. Ол ақшаның бәрі Ресейге кетті. Неге? Өйткені ол уақытта біздің теңгеміз құнды болып кетті. 1 рубль 2,5 теңге. Азаматтарымыздың бәрі бар көлік алды ол жақтан. Азаматтарымыздың бәрі үй алды ол жақтан. МГУ-да баласын оқытқысы келді. Өйткені ол қазгудан дарзан болып қалды. Сондықтан да оданша сояқты оқытам деді. Бүкіл ақшаның бәрін сояққа жіберді. Сонда қарасақ, біз Ресейдің экономикасына қуат беріп тұрдық та сол уақытта. Ол бірақ кімге керек болды? Не үшін керек болды? Сол кезде бір жыл 8 ай, яғни 2014 жылақ біз еркін айналым қойып кетсек болады екен. Жарайды, біз дайын емес болдық деген уәж бар ұлттық банктің. Дайын емес болсақ та онда бір жылдан кейін ақ шығып кетсек болады ғой. Неге біз соншама қаражатты жұмсау керек едік? Бір 10 миллиард доллар құртсақ та үнемдесек болады еді ғой қаншама қаражатты. Осы мәселеде мүмкін жылдамдық жетіспеді. Біздің қаржы нарығының дайындығы жетіспеді. Сондықтан да амалдың жоғынан кейін 2015 жылы 20 тамызда президент өзі шығып сол жерде мәлімдеді. Біз осы 2 жылдықта 1 жыл 8 айдың ішінде 28 миллиард доллар құрттық. Ол кезде 28 миллиард доллар болды, жылдың соңына дейін 35 миллиард доллар болып кетті ғой. Сонда амал жоқ. Егер де біз осылай ұстап тұра беретін болсақ 190 теңгеде, онда біз бүкіл ұлттық қорымызды құртып жүреміз. Сондықтан да осы еркін айналымға көшуге мәжбүрміз деп айтты. Бірақ мен ойлаймын, оны сол уақытқа дейін созбай, 2015 жылдың басында немесе 2014 жылдың соңына қарай өткізіп жіберсек болатын еді ғой. Сол бүкіл резервтің бәрін жаға бермей. Менің өзімнің қателігім бұл сенгіштігім екен. Енді оны мен қателік деп айтып отырған себебім, өзімізде осы жаңадан отбасы болған кезде де достар болады жанымызда, араласатын адамдар болады. Сол кезде қасыңа өзінен өзі келетін кейде бір дос болып көрінгісі келетін адамдар болады екен. Келіп қасыңа қас қиындығында бірге болып қатырсып, қуанышыңда қасыңнан қалмай, үнемі жүріп жаңағыдай. Енді ондай адамдарды паразит адамдар деп айтсақ болады ғой деймін. Білет сенде қандай мүлік бар, қандай қашан айлық түседі, қашан сенің қандай қай жерде ақшаң жатыр, қалай оны алып алуға болады, қалай саған ықпал жасауға болады деген сияқты дүниелерде. Ондай адамдар шынында да сенің қаржы жағдайыңа өте қатты кері әсерін тигізіп, сені адам тұрғыда қарыздық дәрежеге дейін түсіріп жіберуге ықпал етеді екен. Сондықтан да мен сондай азаматтарды кезіктірдім. Адамдарды азамат деп айтуға қиын шығар, сондай адамдарды кезіктірдім өмірімде. Бір қателік жасадым деп ойлаймын. Бірақ бір мәселе бар. Ерте жасымда қайта сондай азаматтар танып білгеніме қар қуанам. Өйткені жаңағы Қорқыт бабамыздың айтқан сөзі бар екен. Мен қуанам өзімнің достарымды таңдай алатыныма. Және мен өкінемін өзімнің туыстарымды таңдай алмайтыныма деп айтқан екен. Енді ондай адамдар туыстардың арасында да болуы мүмкін. Жақсысы бар адамның жаманы бар дегендей. Ал енді жаңағы азаматтарды мен ойлаймын, қазіргі уақытта достарым Құдайға шүкір өте көп. Өзім сыйлайтын, өзімді құрметтейтін деген. Және де қазіргі уақытта жақсы тәжірибе болды деп айта аламын.